Қазақ радиосының әуе толқынында басты тақырып. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Қазақ радиосының тікелей эфирінде басты тақырып, микрофон алдында журналист Азамат Жомартұлы. Биыл Қазақстан машина жасаушыларының дәстүрлі форумы онлайн форматта өтеді. Кезекті 8-ші форум 17-ші қыркүйек күні басталады. Сондай-ақ машина жасау және металл өңдеу бойынша 1-ші халықаралық мамандандырылған көрмесі де 17-ші мен 17 және 20-ші қыркүйек аралығында онлайн платформада өтеді. Біз бүгінгі хабарда осы мәселелер төңірегінде жан-жақты әңгіме өрбітетін боламыз. Осыған байланысты студиямызға Қазақстан машина жасаушылар одағының атқарушы директоры Өмірсерік Ержановты шақырып отырмыз. Ендеше Өмірсерік Көстайұлы, ғасырлық тарих бар қара шаңыраққа қош келдіңіз. Рахмет. Сәлеметсіздер. Өмірсерік Көстайұлы, енді биыл машина жасаушылардың форумы 8-ші рет өткелі отыр деп отырмыз. Енді әлемді жайлаған пандемия салдарынан бұл да онлайн форматқа ауыстырылып отыр. Енді бұған жыл сайын шетелден бірнеше азаматтар делегация келетінін білеміз. Олардың мәселесі қалай болады? Онлайн форматқа жалпы қазір дайын ба біздің мүмкіндігіміз? Сол жағынан тоқталсақ, микрофонға жақын отырсаңыз. Иә, мынау онлайн түрде өтетін форум 8-ші биыл сәйкес келіп отыр. Сондықтан біз дайындықты жүргізгенде мынау жаңаша шетелдегі өзіміз отандық тауар өндірушілерге хат жолдап шақыру жіберілді. Енді ол онлайн дегеніміз барлығы өз кабинетінде, өз үйінде отырып қатынаса алады. Тағы да бір айтатын, жаңа өзіңіз айтқандай, көрме машина жасаушылардың бірінші көрмесі, ол да бірінші рет Қазақстанда ұйымдастырылып отыр. Сол көрмеге өзіміздің отандастарымыз және шетелдік жетекші машина жасаушылардың өнімдері ұсынылады. Отандық өндіріс өзінің ішкі және сыртқы нарыққа арналған құрал жабдықтарын ұсынады. Осының нәтижесінде отандық машина жасау саласындағы кәсіпорындар бір-бірімен кооперациялық байланысты нығайтады. Шетелдердің заманға сәйкес станоктар мен құралдары тамашалап таңдауға болады. Және соны таңдап өздеріне сатып алуға әр қашан әр рет мүмкіншілігі болады. Сондай-ақ енді 17 мен 20-ші қыркүйек аралығында көрменің де онлайн платформада өтетінін білеміз. Енді бұрын халық кез келген көрмеде өзі көзімен көріп тамашалай алатын, аралап жүріп ше. Енді бұл мәселе қалай болады? Халық бірден қалай оны қай жерден қарап, қай жерден тамашалайды? Нақты бір онлайн платформа бар ма қазір? Кез келген адам мысалға көре алатындай. Осы мәселені түсіндіріп өтсеңіз. Біз ол үшін сілтеулер дайындадық. Сол сілтеулерді форум аясында отырыстың әр қатысушысы онлайн форматта YouTube-та және Facebook желісінде көре алады. Форумда. Форум екі панельдік отырыста өтеді. Үкімет мүшелерінің қатысуыменен сілтемелерді біз сайтымызда, машина жасау одағының сайтында бар. Ал түстен кейін онлайн форматта секциялар отырыстары өтеді. Әр секциялық отырыстың бағдарламасы және сілтемелері тағы да біздің машина жасау саласының одағында сайтында орналасқан. Өмірсерік Көстайұлы, енді машина жасау десе көбісі осы халық болсын, кейбір мысалға өзіміздің әріптестеріміз болсын, көлік құрастырумен шатастырып жатады. Енді машина дегеннен кейін атын бәрін көлік деп түсінеді. Машина жасау саласы нақты қандай салаларды қамтиды, соны өзіңіз түсіндіріп өтсеңіз. Міне, рахмет, дұрыс сұрақ. Халқымыз енді егемен алғаннан кейін міне ата-бабамызда жоқ, бұрыннан машина жасау саласында өзіміз егемен алғаннан бері бірнеше зауыттар жаңа салынды. Соның айғағы 50-ден астам зауыт
Қазақстанда шығарылып жатқан мұнай өнімдеріне арналған құрал-жабдықтар жасайды. Ол үлкен бұрғылау комплекстары. Бір комплекстің өзін мысалы Петропавлда ауыр машина жасау зауыты өндіріледі. Одан 26 платформа менен сонау батысқа Маңғыстау өңіріне жеткізіледі. 26 платформа менен. Сондай салмақты, сондай күрделі құрылғы. Одан басқа да басқа құрал-жабдықтар мұнай газ саласына жіберіліп атыр, игерілді, өндірілді, сапасы жағынан шетелдіктен кем емес. Енді сол салаға арналған құралғылар шығаратын біздің қарындастарымыз үйреніп, шетелден барып оқуға үйреніп, шетел тілін де игеріп алды. Келесі біз мынау темір жол. Қазақстан кенге бай, сол шығарылған кендер, көмір барлығы темір жолменен шетелге ішкі нарыққа жеткізіледі. Сол темір жолға арналған бүгін бізде Қазақстанда локомотивтер шығарылады. Оның ішінде мынау дизель отынымен жүретін тепловоз шығарылады, электровоз шығарылады. Және олар мынау магистральды и маневровый дейді. Өндірістің ішінде жүретінді тепловоздар шығарылады. Бұрын Қазақстанда 463 тепловоз болса, соның 90%-ын өзіміз жаңарттық. Және ол тепловоздар қазір Әзербайжан, Түркменияға экспортқа шығарылды. Енді жуырда Молдовияға жіберілді. Молдовияның президенті өзі қарсы алып, халқына түсіндірді. Қазір басқа да темір жолдың жоғарғы жүретін рельстер, сол рельстерді шпалға бекітетін құралдар бәрі Қазақстанда жасалады. Рельсобалочный завод дейміз, Ақтөбеде рельсті крепітетін енді бірмен бірі жалғастыратын ол екі басызда шығарылады. Енді сөзіңізді бөлейін, нөлден осы Қазақстанда жасала ма, әлде осында кеп құрастырыла ма сол жаңағы темір жол рельстерін айтам? Темір жол рельстері мұны айтуға болады. Енді кеннен бірінші передел дейді, ол Ресейден әкелінеді. Қалған барлығы өңделінетін біздің елде. Және де ол біздің өзіміздің нарыққа да, және экспортқа да жіберіліп жатыр. Тағы да біз мынау темір жол ауыр жүк көліктеріне арналған доңғалақтарын істейміз. Оны Ресейден әкелінеді. Бірінші передел заготовка дейді. Соны екі басызда оны қайтадан қыздырып, өңдіп, қызу уақытында соның формасын беріп, арманғарай өңдіп шығарады. Ол да өзімізге, Қазақстанға, Ресейге де экспортқа беріліп жатыр. Енді осы отандық машина жасау саласының өнімдері өзіміздің ішкі нарықтың қанша пайызын қамтиды қазір? Өзіміздің мысалға ішкі нарықта қолданыла ма? Кәсіпорындар бар бірнеше, мысалға мұнай саласы болсын, мысалға темір жол болсын, соның мысалға қанша үлесін қазір қамтып отыр? Енді біз былайша айтқанда Қазақстанның машина жасау саласының өнімдері жалпы былтыр 1.4 триллион құрады. 1.4 триллион теңге. Тек былтырғы жылы. Тек қана былтырғы жылы. Ол 3.6 миллиард доллар. Соның бұл 20% импорттан. Қазақстанға келетін барлық импортты егерде қарасақ, соның 40% ол машина жасау саласының өнімдері. Енді импорт деп айтып отырмыз, бізге келген импортты жаңағы бізден шығарылған экспорт тауарлары соның орнын толық жабалып отыр ма қазір?
Мысалға, былтыр қанша экспортталды шетелге өнім? Былтыр біз шетелге 1 миллиард доллардан артық экспорт өнімін жібердік. Оның ішінде айта кетуге болады, мына Талдықорғанда аккумулятор зауыты. Бұрын біз 1 миллион аккумулятор шығаруды жобаласақ, қазір 3 миллионға жетіп, ол мекеме Қытайға да шықты, Африка елдеріне, Европа елдеріне шығып атыр. Одан кейін жаңа айтылған рельстеріміз, темір жол құралдары, сосын мынау электро жабдықтар. Электр жабдықтарымыз мынау трансформатор, конденсаторный. Бұлардың келешегі өте зор. Өйткені бұл бағыттағы, бұл саладағы машина жасау саласындағы өнім, ол кеннен өзінде құнын да көп, өзімізде өндірілетін заттарды қосып, сол бөлшектерін жасап, түгелдей дені қазақстандық болып шығуға мүмкіншілігі бар. Қазір біз соған ұмтылып тырысып жатырмыз. Біз енді тәуелсіздік алғаннан бастап, осы тәуелсіздікпен қатар дамып келе жатқан сала ретінде осы машина жасауды айтамыз, ауыз толтырып кейде. Енді осы жылдарда нақты Қазақстанның бүгінде төл брендіне айналды деп қай мәселені айтар едіңіз осы машина жасау саласында? Төл бренді деп сол міне электро техникалық машина жасау саласын айтуға болады. Қайталап айтайын, ол кеннен Қазақстанда өндірілген мынау мыстан, алюминийден, мырыштан құрастырылып, әрмен қарай сол арқылы өндіріліп, соңғы дейміз ғой, енді дайын өнім шығарып, өзімізге де сыртқы экспортқа толығыменен анық келешегі бар өнімдер шығарылады. Жаңа жағдайдағы Қазақстан іс-қимыл кезеңі. Бұл мемлекет басшысының жақында ғана жасаған жолдауы, өздеріңізде білесіздер. Өмірсер Көстайұлы мемлекет басшысы осы жолдауда бірнеше мәселені қамтып өтті. Солардың бірі ұлттық экономиканың стратегиялық қуатын арттыру үшін тез арада қайта өңдеу ісінің жаңа салаларын дамыту қажет. Бұл қара және түсті металлургия, мұнай химиясы, көлік құрастыру және машина жасау, құрылыс металдары мен азық-түлік өндіру және басқа да салаларды қамтиды деген еді. Осы тұста енді машина жасаушылар одағының алдағы миссиясы қандай болмақ? Және ертеңгі өткелі отырған жақында форумның биылғы басты тақырыбы қандай болады? Не мәселеге мән беріледі? Осыны осы сұраққа жауап берсеңіз, сонымен біз бүгінгі эфирімізді қорытындыласақ. Енді Қазақстанда машина жасау саласын әрмен қарай дамыту үшін оның біз былтырғы 7-ші форумда жол картасы дейді, машина жасаудың әрмен қарай дамытудың бағдарламасын қабылдағанбыз. Жол картасын. Сол карта бойынша осы 8-ші форумда бір талқыланатын мәселе ол базовый өнімдер дейді. Ол базалық өнімдер. Да. Мынау темір, шойын құю. Бізде бұрын болған зауыттар, болған осы өндірістің саласы кішкене тоқтап қалды. Тұралап қалды. Да, тұралап қалды. Енді соны дамыту үшін, мысалы, Алматы ауыр машина жасау зауытының құрамында екі үлкен цех бар. Ол сталилитейный цех дейді, чугунолитейный, шойын құю. Солардың өндірісі ол осы Алматылық зауыттың өзіне де керек, басқа да зауыттарға керек. Сондықтан осы мәселе қаралып жатыр. Алматы қаласында қазір ол зауыт әрмен қарай өнімін және өзінің өндірісін дамыта алу қиындап барады. Себебі ол қаланың ортасында тұр. Сондықтан қараң басқа сыртына шығарып, басқа жерден орын алып, сол зауытты қайтадан жаңғырту. Өйткені ол зауыттың маңайында 600-ден астам бүгінгі таңда жұмысшылар бар. Олар өзінің кәсіби мамандығын әлі жойған жоқ, және арттырып жатыр. Сондықтан соларды біз
қолдауымыз керек, соны арман қарай игеріп дамытуымыз керек. Ал енді мына биылғы форумның мәселесі қандай мәселе нақты күн тәртібінде? Биылғы форумда. Сол жаңа атап айтқандай, ең бірінші сол базовый өндірістерді мынау 5 жерде оңтүстікті, солтүстікті, орталық Қазақстанда, батыста және шығыста дамыту. Ол сол өндірістерді егер біз дамытсақ, ол бірінші құрал жабдықтар шығару үшін сол бірінші құралғы ғой. Соны арман қарай оны өндіру, ол енді техникаға байланысты ол аса қиын зат емес. Бірінші соны игеріп бізде өзіміз кеннен ба ел мынау шикізаттан соны ұйымдастырып құрастырып шығарсақ, ол мына құю мәселесі, литий дейді орысша айтқанда, сол литейный производствоны өзімізде заготовительный производство соны шығарып ұйымдастырып алсақ, әрмен қарай басқа да зауыттар шығарып атқан құрал жабдықтар болсын, запчасть болсын, соң бәрін игеріп әкете алады. Өйткені қазіргі таңда шығарылып атқан жаңа станоктар числовым программным управлением дейді ШПУ, олар барлық жерде бар, оны сатып алу қазір әркім әрмен қарай өзінің икемі бағдарламасы болса үкіметтен қолдау бар, грантпенен жартылай ақшасын алып әрмен қарай сатып алып сондай өнімдер әр жерде шығарып жекеменшік орта бизнес дамып кетуге мүмкіншілігі бар. Құрметті радио тыңдаушы ағайын, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Өмірсерік Көзтайұлы, студиямызға арнайы келіп сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Рахмет, сау болыңыздар. Хабарды дайындап жүргізген Азамат Жомартұлы, алдыбысын қадағалаған әріптесім Зәмзәгүл Уәлиханқызы, әуе толқынында келесі тілдескенше аман сау болыңыздар.